Қараңдар, кубок алдым. Достар, кубок алдым. Кубок. Бұл жай ғана кубок алғанның нәтижесі. Достар, кубок алдым. Достар, сәлем достар. Сендермен бүгін Беко Геймер арнасы. Бүгін біз Dream League Score 19 жалғастыратын боламыз. Короче, жалғастырмаймыз. Бірінші сериясы негізі мен бірінші сериясы кетіріп алдым. Үш сериясы кетіріп алдым. Бірінші сериясын сосын жіберген жоқпын. Міне тағы да финал, 2-3 финал бар. Жаңа кубок ұтып алғанбыз, достар. Ал жарайды, достар. Ендеше мен стопқа тұратын боламын аз ғана. Мінекей, достар, біз финалда осындай адаммен ойнаймыз, достар, прикиньте. Жарайды, достар, біз әдемі гол соқтық, әдемі бастадық. Жарайды. Ойбай, оппа. Отборды жасап жатырмын. Мынау менің әкем, өзімнің әкем создать етіп алдым, достар. Создать етуге болады өз нелерінде. Ал кеттік, достар. Мен мұрын шамалы ауырып тұрмын, достар. Сөйтіп. Ал ендеше біз видеомызды бастаймыз. Десін. Кеттік, достар. Мына жақта кілем 70-81. Тек қана білмей 81 екен әлі, достар. Давайте біз бастап кетеміз тез. Ой. Ох, біле. О, күшті. Күшті кетті. Криштиану, Криштиану, Криштиану. Ей. Йой. Угловой. Жынды. Достар, мінекей, и Хаммес. Е! Ё-моё, достар. Мынау деген ұят қой бір жағынан. О, Пике, кросс, кросс Пике. Ох, кросс, кросс. Абсолюттасың сен, Криштиану. Абсолютсыңдар. Былай кеттіңдер, абсолютсыңдар сендер. Гол! Юху! Достар, біз аттақпыз ғой, достар. Ладно, давайте ойнаймыз ары қарай. Иә, достар, осылай алдап-алдап жүре береміз. Дембеле дейді. Дембеле, Криштиану. Хоп, хоп, и, хоп, и гол! Криштиану емес, матанбайсың. Иә, достар, мен әкем ол. Короче, создать етіп алдым. Өз әкемді, достарымды создать етем жақында, бауырымды, інімді. Жарайды, міне және де гол, Криштиану. Криштиану жетті. Гол соқты, достар. Короче, достар, геймер осы арнаға жазылып кетіңіздер. Мен жақында ол видео түсіреді, әлі ашқан жоқ, жақында ашады деді ол менің інім. Короче, жазылып кетіңіздер. Бір күні VRC деген жазыласыздар ғой. Сол кезде, достар, маған сіздер лайктар жасап, арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар. Арнаға кәдімгідей арнаға тіркелсеңіздер, қуанып қаламын, Алла разы болсыншы. Ё, сонымен лайк басып кәдімгідей қуанар едім, достар. Жаңа девятка ме, қайсы саған дейді? Қайсы саған дейді? А, жоқ, девятка. Былай голға ұқсайды екен. О, мұрнымнан су ағып тұр, достар, кәдімгідей. Ай, бля. Оппа. Оппа. И, оппа, и, оппа. Мә. Гол, достар. Қара, қалай гол болған. Ох, бля, пиздец гол. Ла, Хамес сипті, анау қайтарып жіберді. Әдейі план жасаған соң ғой. Қағып алдым да былай тиіп жібердім. О, ше. Көресіздер, достар. Ладно, сохранить етпей ақ қояйық, керегі жоқ ол. Онша қатты гол емес, достар. Короче, бұл финал ғой, финал. Тағы бір алдымызда финал тұр. Ох, Дембеле, не болды саған? О, Хамес, жүгір. О, крас. О, давай кеттік. Мен дубль жасағам, бұл жерде кім шаршаған? Мына үш нені алмаймыз, әрине олар гол соққа, гол соға жақсы ойнайды. Мә, сынды. Былай істейік лучше. Хамес, а Дембеле ойнай алмай жүр что-то шамалы. Достар, кешіріңіздер. Достар, кәдімгідей кешіріңіздер, достар, жөтеп, шамал ауырып жатырмын. Сонда да видео түсіріп жатырмын, бірақ Каутиньо, Пелепе Каутиньо дейді. Ох, достар, кәдімгідей. О, бәле, Пике, Пике, жүгір. Жүгір, крас, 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 крас. Йо. Хамес, мә, Джеймс, йо, ё-моё. А! Крас! Крас! Красава! Ван Дейк, Рамс. Бұл жерде бәрі молодец қой. Е, свободный удар. Қызыл карточка беру керек қой. А, сары карточка беру. Бәле, мына жерде көп болып салмаған. Ох, еба. Бәле, мықты сағат не еді тренировкада? Чё-то сала алмаймын. Ох, ладно, достар. Ничего, ничего страшного. О, достар, мына Пилиппемен шабуылдайық, міне. Оппа. Оппа, и, оппа, и, оппа. Ё-моё. У, шаршады уже. Оппа, и, оппа, и, оппа. О, хет-трик. Көрдіңіздер ме, хет-трик 3 гол салды. Достар, басында дубль болып еді. Жарайды, 5-0 есеп. Ұтып жатырық пока, жеңіс бізде емес, әлі гол соғып кетуі мүмкін, қайдан білеміз. 14, Каутиньо. Ван Дейк, саған шалтуға болады. Йо, Ван Дейк, сөйткенім бе не? Достар, міне Ван Дейк жүгіріп бара жатыр. Ох, Ван Дейк, крас, кросс, хорош, хорош. О, хорош. Енді 3 гол соққан соң керегі жоқ, ладно. Роналду лағып жүр ғой біздің Роналду. Және де гол асын, ё-моё. Біртүрлі дауыс шығатса, дауысым естілмей жатса, кешіріңіздер, достар. Без обид, короче. Йо, абсальт, достар. Күтпедім абсальтты Криштиану Роналдудан. Криштианодан именно, ё-моё. Әдемі пас беріп еді Криштианоға. Криштиану алып алшы ме? Йо, Криштиану абсальтта жүр, ана қараңдаршы. Абсальт емес па? О, кросс. Кросс, оп, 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 дубль, дубль, гол. Тоқта, қарайықшы. Шада Роналду, аха. Енді бір гол соғу керек, а, 2 гол соғу керек. Сонда ғана хет-трик, 3 адамның хет-трик болады. Негізі мен максималды жеткенім бұл жерде он екіден нөл. Шын айтамын, достар, Аллах акбар, шын айтамын, достар, короче. О, катат. И бір адам хет-трик. Всё, 2 адам хет-трик. Ой, Роналду бола алмады хет-трик. Сегізден нөлде. Сеніңіздер, достар, он екіде сегізгенде. Қараңыздар, достар, енді кубок, күтпеген кубок. Золотой кубок. Юху! Лучший игрок. 8-0. О, мынау тағы да финал мынау деген. Аздап шаршаған да. Мынау шаршаған. Мынау көтеріп тастайық жүзге. Бәрі бәрі жүз болып тұрғанда 92 еще такой-то. 98, е, шамалы алып еді. Жарайды, достар. Енді не істейін деп едім мен? Достар, біз лучший бомбардирді қараймыз. Результат. Лучший бомбардир. Ох, 30 гол. Ё-моё. Вот это. Вот это. Да, деп тұрады ғой, сол сияқты. Мен өзім бірінші орында тұрдым мына лучший передачада. Міне, бірінші гол, бірінші бомбардир 30 голмен Өтеген Берік тұр. Ал екінші бомбардир Криштиану Роналду 15 голмен тұр. Ал Асан Өтембайсан 12 голмен бомбардир. Ал лучший передача Криштиану Роналду 11, Өтембай Асан 6, Өтеген Берік 6 передачамен тұр екен, достар. Иә, достар, біз келесі видеода ана финалды көрсететін болам. Бұл Dream Лиганың бірінші бөлімі. Қош сау.